12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Билік пен халық бір ұғым. Бірақ бұлардың арасында көзге көрінбейтін нәзік байланыстар бар. Бұл байланыстардың негізгі дәнекері кімдер? Депутат деген кезде неге біздің көз алдымызға бірден жұмсақ кресло мен салулы төсек салқын ұйғанда елестейді? Бұл міндетті атқарып жүрген азаматтардың мойнындағы міндеттер мен жауапкершіліктер қандай? Қазақстанда қазақ тілінің салтанат құру үшін қандай қадамдар жасалуда? Қандай қадамдар жасалу керек? Біз бүгін осы және басқа да сұрақтарды бүгінгі бағдарламамыздың барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар, студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының мәжіліс депутаты Геннадий Шиповских мырза. Геннадий мырза, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Жалпы енді қазір қоғамда елбасымыздың бастамасымен еңбек адамының насихаты кеңірек жүргізіліп жатыр. Бұрын осыған дейін біз әртүрлі саланың өкілдерін насихаттап келдік. Бірақ ел арасында шынымен еңбектің нағыз өзінің адамдарын қай биікке болса да көтеруге жұмыс жасалып жатыр. Енді өзіңіз қарапайым машинистен мемлекеттік машинаның бір бөлігіне айналып кеттіңіз. Сіз қатарлы қаншама мамандар болды. Солардың ортасынан атыңыз оза шауып осындай бір біздің мәртебелі мынау мәжілістің төріне көтерілуге өзіңіздің қандай артықшылықтарыңыз болды деп іште ойлайсыз? Енді жалпы мен оған нақты бір акцент қойып айта алмаймын. Жалпы енді біз адамдар ешқай бір адамды біз бөліп жармаймыз. Жалпы қазақта жақсы сөз бар. Бағың жанама, бап шабама деген. Енді бұл жерде алланың ісі. Жалпы енді қалған кісілердің бәрі, бұл кісілердің бәрі себепкер. Әрине, елбасымыздың сенімі. Жалпы біз енді мүмкін енді осы қазақша сөйлеудің де бір тетігі де бар шығар деген ойдамын мен. Ең бастысы мысалға жалпы қай уақытта да адам болу ғой ең бастысы. Әрдайым осы ниетің түзу болса да қалғанын бәрі бола береді. Жақсы алып бір кезінде бір жақсы бір ғұлама кісі, біздің осы 20-шы ғасырдың гуманисті Махат Ганди айтқан екен, ең бастысы адамда мақсат болса екен деді. Мақсат болса ары қарай жалпы қаржы да болатын жолдар да табыла береді деген. Кезінде мысалы мен өзімнің жұмысымның сонау сатысын мен бастайтын кезде кезінде слесарьден бастаған тұғым. Яғни осы локомотив жөндеу депосына бастадым, одан кейін машинистікке ауыстым. Оның арасында енді әйтеуір біз енді мынау Жас Отан жастар қанаты деген бар ғой, Нұр Отан партиясының жанында құрылған осы жастар ұйымы. Солармен белсенді араластық, көптеген бағдарламалар қойдық, рейдтерге шықтық. Жалпы қауіпсіздікке байланысты, осы күшейтуге байланысты жастарды дұрыс жолға шақыруға, жайдарман ойындарына қатысып жүрдік кезінде. Жалпы енді біздің болған мақсатымыз бұл ең бастысы ел қатарлы болу, елден төмен емес, жоғары емес, осы ортаны сақтап қалу. Бізде мынадай бір түсінік қалыптасқан, депутат десе бір аз жұмыс істеп көп жалақы алып оңай жұмыс істеп ойлайды депутаттық жұмысты. Өзіңіз енді аз кем араластыңыз, қандай баға бересіз өзіңіздің жұмысыңыз туралы? Енді бізде жалпы конституциялық заң бойынша Қазақстан Республикасының парламенті бұл ең жоғары заң шығарушы орган болып есептеледі. Сонымен қатар бізде жалпы депутаттардың функциялары, мен айта кетейін, оңай емес. Себебі неге десеңіздер, бізде біріншіден заң шығару функциясы. Яғни бізде заң бойынша қалай, мысалға заң бойынша инициатор жалпы үш жақтан келуі мүмкін. Бұл ең бірінші президент, одан кейінгі парламент, одан кейін үкімет мүшелері жалпы заңнама инициативасын білдіре алады. Сонымен қатар бізде көптеген жұмыс отырыстары бар, жұмыс тобы болады. Осын кез келген заң, ол мысалға заң түсті, ол бірден келесі 2-3 күннен кейін шығып кетеді деген ол нәрсе емес қой. Ол әбден ол заң сүрленеді, жан жақты қаралады, ол өзі ұшқырланып, жан жағы көріп, әртүрлі коллизиясын кетіріп, оның жан жақты барынша халыққа тиімді қып, тәжірибеге іске асатын деп шығару бұл жерде. Сонымен қатар бізде тағы да мысалға мен айта кететін жайттың бірі, бізде жалпы екі палата ғой, өзіңіз білесіз. Бізде төменгі палата, жоғары палата. Төменгі палата ол мәжіліс палатасы болса, жоғары палата ол сенат, өзіңіз білесіз. Бізге яғни мәжіліске келіп түскен заң әбден жұмыс тобынан өткен соң, жалпы қоғамды талқылап өткеннен соң, мәжілісте бірінші я екінші оқылым қабылданғаннан кейін бұл екінші сатымен сенаттың жоғары палатасынан кетіп, ол жақтан мақұлданғаннан кейін ғана президенттің қол қоюына барады. Алайда бұл жерде жұмыстың өзі оңай емес. Себебі бізде 7 комитет бар. Мәжілісте 7 комитет, әр комитет өзінің саласы бойынша жұмыс атқарады. Мысалға бұл қаржы комитеті болсын, экологиялық саладан болсын,
бізде қорғаныс саласы болсын, қауіпсіздікпен байланысты, және халықаралық қатынастарға байланысты. Сондай-ақ, жалпы мынау регионның экономикалық реформалық регионның дамуы саласы бар. Айта берсек, жеті сала бізде толықтай қамтылған, ол әр адам, бізде әр депутаттың өзінің белгілі функциясы бар. Алайда біз кез келген заңды қарап жүреміз. Себебі енді біз ары қарай жауапкершілігіміз бар ғой. Ертеңгі бұл заң шыққаннан кейін мүмкін шик болып қалуы мүмкін. Ертеңгі күні халық зардап шегуі мүмкін. Сондықтан да біз осының бәрін ескере отырамыз. Сонымен қатар енді тағы да бір ақырсыз парламент туралы қозғағаннан кейін тақырыпты мен бір нәрсе айтып өтейін. Кейбір жұрт бізде біледі бұны, кейбір жұрт білмейді. Жалпылама айтып келгенде, бізде жалпы заңды қарау рәсімі бізде осы 2016 жылдың 42-тің басынан бастап өзгерген жалпы қарау рәсімі. Бізде қазір кезде заң келгеннен кейін міндетті түрде қай заң кірді, ол сол заң бұқаралық ақпарат құралдары мүлдем бірден жарықтандыруға тырысады. Себебі халық білу керек, қандай заң бізге келді, қай заң қаралып жатқанын. Сондай-ақ бізде кез келген жалпы отырысымыз бар, үкіметтік сағатымыз бар, парламенттік тыңдау бар, біріккен отырыстар бар, әртүрлі тақырыпқа арналған. Солардың бәрі бізде онлайн режимде жүреді. Жұмыс тобының өзі онлайн режимде жүреді. Сонымен қатар жұмыс тобына келген кезде мен кез келген заңды алайын, сол заңның саласының тек қана депутаттар емес, яғни бұл депутаттар болады, парламент өкілдерінен, үкіметтен өкілдері келеді. Сондай-ақ жалпы тәуелсіз эксперттеріміз бар, өзіңіз білесіз. Сонымен сарапшылар, сонымен қатар одан кейін сол тағы да одан бөлек біздің мынау парламенттік сайлау арқылы өте алмай қалған саяси партияларды қатысады деп. Сонымен қатар бұл кісілердің бәрі келіп жиналып, жалпы деді ғой, жаңағы ақылдасып шешкен кілтеумас дейді ғой, сол бойынша бізде үлкен бір талқу жұмысы жүреді. Оның өзі үлкен жұмыс. Енді расын айтатын болсақ, мүмкін мен ойлаймын, бізде жалпы халықтың арасында да бар адамдар келіп қатысып кетіп жатқан, жалпы сарапшылар бойынша қоғамдық қайраткерлер де белсенді өзінің пікірін танытып жүрген, әлеуметтік желіде болсын, басқа жақта болсын, сол кісілердің өзі келгеннен кейін, олар көзбен көргеннен кейін адам түсінеді. Ал адам не нәрсені болғаннан кейін, сіз өзіңіз сырттай қарағаннан гөрі, сіз өзіңіз қолыңызбен ұстап, оны өз көзіңізден көрмесеңіз, адам баласына сену қиын. Жалпы енді айтатыным, бұл біріншіден үлкен жұмыс, халықты жұмыс болғаннан кейін, оның үстіне жауапкершілігі үлкен жұмыс. Соны түсіне білген жөн шығар деген ойдан. Мүмкін халық пен депутаттардың арасын әлде де бір байланыстыратын бір ортақ бір жұмыстар көбірек жүргізілсе, насихат көбірек жүргізілсе, онлайн режимде қалдыңыз, өте жақсы. Өйткені елдің бәрі қазір смартфонда, телефонда отыр, сондықтан да көзімен көріп, құлағымен естіп отырғаннан кейін мұндай сын азаяды деп ойлаймын. Алдағы уақытта сіздерге үлкен мен тағы бір сөзіңізге кішкене ғана ремарк істеп жіберейін. Жалпы бізде кейде депутат айтады, депутат деген не дейді? Депутат ешқашан да жалпы шенеунікке теңеудің қажеті жоқ. Біріншіден депутат бұл алтын көпір халық пен биліктің арасында. Сонымен қатар сіз жаңа айтып отырсыз, енді мен мысалға өзімнің коллегаларымды, әріптестерімді сәл қорғайын дегенде емес, бірақ ол ашық шындық, шынымен де ол ақиқат нәрсе. Жалпы бізде кейде бұқаралық ақпарат құралдары мысалға оларда түсіріп атады, кейде көп деген сауалдар болады, көп деген сұрақтар болады. Мысалға мәжілістің жалпы отырысында, үкіметтің отырысында, үкіметтің сағатында, бірақ кейде оның бәрі жарық көре алмайды. Себебі енді бізде әртүрлі себептерден, мысалға оны өткен эфирдің өз уақыты шектеулі болады, жаңағы беріп жатқан сол болмаса басқа каналдың. Соған байланысты бізде мысалға біз айтып жатсыз, өзіңіз жаңа депутаттық сауалдар жолдап жатыр деп. Депутаттық сауал өзі неден туындайды? Бізде өзіңіз білесіз, біз үш айда әр квартал бойынша біз өзіміз жалпы регионға іссапармен сайлаушыларымыз жолығамыз. Барлық бізден көтеріліп жатқан мысалға мәселелер жастар бойынша болсын, экономикалық жағдай бойынша, қаржылық жағдайға болсын, осының бәрі сайлаушылардан келіп туындап жатқан нәрсе. Сондықтан да сонымен қатар кейбір өзгертулер мен түзетулердің өзі сайлаушылардан шығып жатқан дүниенің өзі. Себебі ол кісілер айтқаннан кейін біз енді құлақ түріп, оны тыңдап, оны ескеріп, жұмыс тобына келіп, оны енгізуге әрдайым қолымыздан келгенше тырысамыз. Сіз өзіңіздің бір сұхбатыңызда мен бұқаралық ақпарат құралдарына қоятын бір талабым тек мемлекеттік тілде ғана сұхбат беремін депсіз. Бұндай шешімге қайдан келдіңіз? Бұндай шешім енді менің ойымша менің жүрегімнен шығады біріншіден. Бұндай шешім. Себебі мен бұл енді барлық мәліметтер ғаламторда да бар, қарайтын болсаңыздар. Мен өзі кішкентай кезімнен бастап, өзі бірінші көзімді ашқалы бері мен қазақ тілін үйренген адам. Кейін мен орысша үйренген адам, жалпы өзімнің туған тілім болғаннан кейін. Ал бірінші мәрте мен бірінші үйренген бұл мемлекеттік тіл қазақ тілі. Және де қазір кезде енді мен оны айтуға қорықпаймын. Шынымен де мен қазір қазақ тілді, мен орыс тілінен жетік білемін.
Ол мен үшін ұят емес. Туған тілін білмейді, өзі қазақ тілін меңгерген, яғни бұл пиар үшін жасалған нәрсе, маркетинг үшін жасалған нәрсе, жалпы өз-өзінің имиджін көтеруге. Жоқ, мүмкін енді біздің елімізде 18 миллион халық бар демография бойынша. Алайда ол 18 миллионның ой әртүрлі ғой, оның қайсын ауызына жап, қайсын ауызын қақпақ бола бересің. Сондықтан да менің оны өзім үшін жүректен шығатын нәрсе, және де маған қазақ тілінде өзіме ыңғайлы сөйлеуге. Өткен мен ол жүректен шығатын нәрселер оның бәрі. Халық не ойласа, енді олын ойласын, жалпы хейтерлер бар өзіміздің арамызда, білесіз, жамандайтын кісілер, тролльдер де бар әлеуметтік желіде. Мен оған ешқайсысына бір сен сөйле, сен сөйлеме деп айтпаймын. Мейлі, әр адам өзінің құқығын білдіруге бізге тиісті, өзінің жалпы пікірін білдіруге құқығы бар. Біз зайырлы мемлекетпіз. Демократия бізде дамыған әлдеқайда басқа мемлекеттерге қарағанда. Сондықтан да біз, мен оған ештеңе дей алмаймын, бірақ алайда келгенде мен өзімнің қазақ тілді, мен өзімнің ана сүтінің тілімен теңестіріп санаймын. Яғни осы елде тұрған әрбір азамат мемлекет тілді сөйлеуге міндетті. Халықтың өкілі болса да мемлекет тілге үлкен құрметпен шамасы келгенше. Жалпы иә, бұл бойынша да осы өзіңіз білесіз, мақалада шыққан. Бізде көптеген қамшы кезет, бақ кезетте, сайттарында көп шықты. Жалпы осыған байланысты мен айтқам, біздің елімізде жүрген әрбір азамат қазақ тілін білуге міндетті және тиісті. Себебі қазақ жерін басқаннан кейін, қазақ намысымен демалғаннан кейін, жалпы Қазақстан Республикасының азаматы есептелгеннен кейін ол сөйлеуге міндетті. Себебі біз кейде басқа шетелге шыққан кезде, Францияға барған кезде, ол жерде француздар қытайша сөйлемейді ғой, дұрыс па? Иә, кешірім сұраймын, мен мысалы бұл жерде ешқандай халықаралық қатынастарда ешкімнің тілін шектеткім келіп тұрған жоқ. Бірақ алайда біз кезген еуропа болып, мысалы Германия болсақ немісше сөйлейді. Франция болса французша сөйлейді, болмаса басқа Европаның басқа мемлекеттерінде болса, әр адам, әр мемлекеттің өзінің жеке тілі бар ғой. Сондықтан да менің ойымша, біз енді қазіргі бізге қарқынымыз жаман емес қазақ тіліне. Жалпылама бойынша елбасымыз айтқан, біз 2025 жылға дейін біздің қазақстандықтар 90%-ға жуық қазақша сөйлейтін болады. Өткені қазіргі кезде қазақ тілі бірте-бірте трендке айналып келатыр. Яғни мен оған қуаныштымын. Алайда бұл жерде тек қана халықтың ғана жұмысы емес қой, бұл халық қана оны жалпы өзіне бір меңгеруі ғана жұмыс емес бұл жерде. Ең басты бұл жерде жарықтандыру, ақпараттық кеңістен кең тарату. Яғни бұл жерде өзіңіз сияқты, мысалға сіздер әріптестеріңіз, яғни басқа телеканалдар, сайттар, яғни ғаламтор желісі негізгі жалпылама айтқанда ақпараттық кеңісті кеңінен таратылу керек қазақ тілі. Терминология бойынша болсын, ол ғаламторда болсын, ол мейлі біздің кітаптарымызда болсын. Оның бәрі менің ойымша енді бірге шешілген нәрсе, өзі менің ойымша жеңіл болады деген ойдамын. Жалпы енді жаңа сөзіңіздің басыңызда айттыңыз, қызметке келгенде де азамат ретінде де біз үшін елдің сенімі өзінше қымбат, елбасының сенімі өзінше қымбат деп. Елбасының сенімі дегенде сіз қалай түсінесіз жалпы? Елбасының сенімі меніңше ол ең бастысы алға қойған мақсаттарды, кез келген мақсатты, кез келген жоспарды орындай білу. Яғни тек қана өзіңнің пайдаңа емес, халықтың пайдасына. Мысалға біз жаңа айтып отырмыз ғой, кез келген нәрсе елбасы о баста мың ойланып бір шешім қоятыны. Кез келген бұл осы мақала бойынша болсын, халыққа беріп отқан жолдау бойынша болсын, елбасымыз ол ойланып, соны түбегейлі шешімін тауып, одан кейін халыққа жария етеді. Жалпы кез келген мақсатты орнына жеткізу, яғни өзің деңгейіне жеткізу. Яғни мен мысалы кезінде менен бір сұхбат алды біздің жергілікті журналистер Қызылорда қаласында. Сонда маған мынандай сұрақ қойды. Сіз дейді, осы уақытқа дейін біз сіздің еңбек жолыңызды қарап отырсақ, кезінде жалпы жылжымалы жалпы составтың пойыздың слесарі болған екенсіз дейді. Яғни енді майға қолыңыз батырылды ғой дейді, батырылған жоқ емес дейді. Дұрыс па дейді? Иә дедім. Ал егер де мүмкіндік болса, ертең кім біледі енді, Алла тағала біледі дейді. Ертеңгі күні қайтып сол жұмысқа қайтып барып отырсаң, сіздің реакцияңыз қалай болады дейді. Сосын мен айттым, менің реакциям ешқандай болмайды дейді. Мен майдан желкенген емеспін, желкенбеймін де, ары қарай желкенетін ойым да жоқ дедім. Себебі мен оған бірінші тапқан наным, бірінші тапқан жалақым, мен одан безіп кете алмаймын еш жаққа, және де мен одан жиіркенбеймін, себебі мен сол жерден шыққан адаммын. Жалпы өйткені наным таза дейсіз ғой, адам тапқан. Иә, таза. Және де мен әрбір менің мойныма артқан сенімділікті мен барынша халықтың сенімінен шығып, қолымнан келгенше жасағым керек деп тұрады.
Сонан кейін мейлі ол жетім балдарға қатысты болсын, мейлі қарапайым халыққа байланысты болсын, мейлі қарапайым жұмысшыларға қатысты болсын. Кез деген мен мысалға жалпы анау бізде көптеген кездесулер болады, өзіңіз жұмысшы топпен де, жастармен де. Кез келген сол кездесуде мен өзімнің сол айтылған сөзден бір өзімнің пікір шығарамын. Неге бұны айтылып отыр? Бұлар неге өйтіп айтты екен деп, бұның ары қарай нәтижесі қалай болуы мүмкін біз енгізген кезде деп. Сондықтан да менің ойымша бұл ең бастысы елдің сенімі. Елбасының сенімі елдің сенімімен бір жерден бір өдеге тоғысқан кезде міндетті түрде ол өзінің нәтижесін береді. Және ол елбасының сенімі тек қана осы билік құзыретіндегі адамдарға ғана емес, жай өзіңіз айтқандай әрбір еңбек адамы, әрбір осы біздегі қайбір қызметтің құлағында қандай бір дәрежеде болмасын, ол өзі ішкі жан дүниесі осыған бағынып тұру керек деген. Елбасы күні бізде бар, бекітілген арнайы заңмен. Осы елбасының біз енді халықаралық аренадағы мынау өзіміздің ішімізде кейде қадірін бір біліп, кейде бір білмей жатамыз, бірақ халықаралық аренаға шыққан кезде міндетті түрде біз бір космосқа, жаңағы космосқа бір ракетамен көтерілген, кеңістікке көтерілген сияқты сондай бір кеңістіктерге шыққан кезде елбасының беделі өзінен өзі айқындала түседі. Енді осы айналасындағы өзіңіз сияқты жанашыр, осы бірге осы Қазақстан халқының болашағының жарқын болуы үшін аянбай еңбек етіп жатқан азаматтар міндетті түрде елбасының тапсырмасымен жұмыс істейді. Мысалы, елбасыға бағынуды тек қана жағыну деп ойлайтын адамдар бар. Енді ол өте күрделі дүние жалпы түсінік бойынша. Себебі енді өзіңіз білесіз, бір сонау 1991 жылы біздің жалпы кеңес үкіметі құлдыраған кезде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев сол еліміздің дізгінін қолға алды. Алайда кім біледі, бұл кісі дізгінді қолына алмағанда ертеңгі күні не болатынын. Жалпы біздің еліміз құрдымға кетіп қалуының өзі екіталай болды. Ертеңгі таңда қазір құдай сақтасын, бізде таяу шығыста не болатқанын біз көріп жатырмыз. Қандай соғыстық болып жатыр, қандай лаңкестік ұйымдар сол жерде, жалпы Біріккен Ұлттар ұйымы болсын, басқа жалпы армия, бір-бір мемлекет армиялары бір-бірімен соқтығыс болып жатыр. Құдай сақтасын, бұның бәрінен елбасы қалып қалды. Өйткені жан жақта дамы жоқ. Дамы жоқ. 16 мемлекет, 16-сы әрқайсысы өз басымен өздері кетті. Жалпы осы совет үкіметінің құрылымында болған мемлекеттердің бәрі. Сонда дізгінді алып, экономиканы нығайтып, оны ары қарай халықаралық қатынастар жұмысын нығайтып, барша барып кезіген мемлекетке іссапармен барып, елге инвестиция тартып, жаңағыдай құрылыс салдырып, одан кейін жалпы Астананы салдырып, 1998 жылдан бастап Астананы бір жақ болыс жаққа көшіріп, оның өзі едәуір жұмыс қой, былай қарайтын болсақ кейде оны халық соны түсіне білгенде дұрыс қой. Ал дәл сол кісі болмағанда біздің күніміз ертеңгі күні не болар еді, осында ойланып қою керек қой. Алайда менің ойымша елбасы күні яғни тек қана бір мерекелейтін, тойлайтын күн емес, тарихты таразылайтын, елбасының еңбектерін тағы да сараптайтын, тағы да бір үлкен ақыл көзімен қарайтын деп. Әрине, бұның бәрі негізгі тек қана жай ғана тойлап қоймай, бұны бізді үлкен тарихта қалатын күн. Ертеңгі күні біз бұл кісімізге үлкен қарыздармыз деп есептеу қажет деген ойдамын мен. Себебі біздің қазіргі бүгінгі бейбітшілік сүріп жатқан өміріміз, барлық біздің бүгінгі жасалып жатқан игі істер, біз деген бүгінгі күні төлегіміз көк, қарнымыз тоқ адамбыз. Алайда менің ойлаймын, енді айтатын бізде қазақта көп деген өсиет сөздер бар, өзіңіз де білесіз, жақсы бір сөз бар жаңағы: аш бала тоқ баламен ойламайды, тоқ бала аш балам деп ойланбайды деген бар. Бізде әр ұлттың да сондай өзінің қасиеттері, құндылықтары бар, рухани болсын, мейлі басқа жағынан болсын. Сондықтан да барлық осыны бір мемлекеттің ортасында тұрып, бір заңның аясында жүріп, бір шаңырақтың ортасында, бір шаңырақтың астында жүріп, бірін-бірін ағайын, бауыр болып тану, бір-бірімен жүру оның өзі үлкен жұмыс. Мысалы, кезінде біздің елімізге ресми сапармен бұрынғы Біріккен Ұлттар ұйымының басшысы, төрағасы Кофи Анан елбасымен келіп үлкен кездесу өткізді. Сонда Кофи Ананның айтқаны біздің елбасымызға: жалпы мен қаншама жерге бардым, қаншама жерді көрдім, жер шарын бәрін айналып шықтым, алайда мен дәл осындай сіздікіндей Қазақстан халқы ассамблеясындай осындай дүнияның әлі баламасын әлі көрген емеспін деді. Жалпы бұл үлкен бір стратегиялық шешім. Рахмет, бізге арнайы уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Еліміздің дамуына, болашағына үлкен осы жолда сарқылмай, қажымай
жұмыс істей беруіңізге тілектеспіз. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.